Түсі суық қаптайды аспан, күз болып, дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойған ма, тоңған ма, жылқы ойнап, бие қашқан, тай жарысқан, жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес, жүгірмес, бала шулай, қайсы шал кемпірдей түсі кетіп. Жапырағынан айырылған ағаш қурай, біреу маған сапсиды салып биін, салбыраңқы тартыпты жұрт киіп, енесіне ертіп шуда жүр, жас қатындар жыртылған жама үйден қастына қатарланып қайтса белмен, астында ақ шоңшы ол бір керуен. Қай ауыл көрсең де жабырқап, күлкі ойнап, көрінбейді сейіл сермен. Кемпір шал құржан қағып, бала бүрсең, қара суық қырда жүрсе, кемік сүйсек, сорпа су тимеген соң, үйде ит жоқ, тышқан аулап қайда көрсең, күзеу тозған оты жоқ елдің маңа, тұман бола жер соқса шаң тозаңа, от жақпаған үйінің сыры қашып, ыстан қорққан қазақтың құрсын заңы.